Тұлпар мініп ту алған ұлттық жобасын қолдау мақсатында Қобыланды батыр жырынан үзінді оқудың отбасылық эстафетасын Жүніс ағамыз бен Айгүл жеңгеміздің отбасынан алып, республикалық Әзірет Сұлтан мешітінің бас имамы Наурызбай қажы Тағанұлына, наиб имам Қуат Ерғалиұлына және Берік Ержанов, дарабоз күйші Еділ Басығараның отбасыларына жолдаймыз. Мінген атым қызылды, іс тағдырға сызылды, жол қылмаққа дұшпанға батырдың көңілі бұзылды. Мінуге керек қазанат, беліне керек шар болат, денеге керек жалаңқат, Жаппарға жан аманат. Жалғыз емес Қобыланды, қияттан шықты қолғанат. Батырың мініп шабуға, асыл туған құртқа жан. Жарамай ма, жарай ма, 6 жыл батқан бұрылла. Сонда сұлу қыз құртқа қылаң етіп, қылт етіп, сылаң етіп, сылт етіп. Жеке жегі шоғы бұлт етіп, алтын туғанды жылт етіп.